Қалайсың? Жақсы, өзің? Талғат үйде жоқ қой, иә? Жоқ, заезге кетті. Ренжімеші, сол Талғатым бар ғой, меня бесит. Особенно ана мұрты бар ғой, меня раздражает. Тәке, қалайсың? Ей, сенің күйеуің кеше қайтқан. Қой. Иә, бүгін келеді уже. А? И сен жүрсің әлі. Маш. Кеттім мен. Немене істеп жүр дос? Тәке, расымен кетіп қалды ма? Жоқ, ей, ана жатыр. Талғат Бәленбаев сіз ба? Мен Талғат Бәленбаев. Фамилияңыз біртүрлі екен. Сен кімсің? Сержант Адалбаев. Далбаев? Адалбаев. Адалбаев. Не болды? Сыртта КамАЗ сіздікі ма? Менікі КамАЗ. Шығып кетіңізші. Айнашка, милиция шақырып отыр. Ой, Талғат. Ой, қазір келем, ана милиция шақырып отыр. Талғат. Келем деймін.